Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve kaidina ve kudvetina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve salahan fid dini ve dunya. Ya ekremel ekremin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli bağırlar, ardaqtı cemaat, Allah Ta'ala bugünkü meclisimizde, sohbatımızda, özünün huzurunda maktalgan perişteleri korşağın rahmına bölüngen meclis sohbatlardan kılsın. Yani osu mecliste aytılatın her bir Allah Ta'ala'nın hayatına, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisini amal etuğumuzda, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetimin ömür sürüp ömür sürüp ötüğümüzde nasip etsin inşallah. Әрине, сәрсенбілік дәрісіміз біздің Алла Тағаланың кәләмінің аясында. Келесі кезектегі аят бүгін Бақара сүресінің 141-ші аяты Алла Тағала былай дейді. Әстағизу биллахи мин шайтанир раджим. Тилка умматун қад халат лаха ма касабат ва лакум ма касабтум ва ла тусалуна амма кану ya'malun. Sadakallahul azim. Tikeli qısqaça mağınası Allah Taala aytıp jatır. Ol ümmet aldıngı boğun öttü. Olardın amaldar özlerine, özlerinin isterinin sıyın göret, nemese jazasın şeket. Jäne sender özlerin ne isteysiñder, sonu köresiñder. Олардың жасаған істерінен сендер сұралмайсыңдар дейді. Бұдан алдыңғы аяттар Алла Тағаланың пайғамбарлары жөнінде болды. Ибрахим алейхиссалам, Исмаил алейхиссалам, Исхақ, Әл-Асбат, Яқуб, яғни Жақып. Солар жөнінде болды. Содан кейін осы аятта Алла Тағала айтып отыр. Яғни құдды бір, олар сендерден бұрын өтті, олардың өздерінің үмметтері болды. Енді сендер оған алаңдамаңдар. Олар алдыңғы пайғамбарлар, алдыңғы үмметтер өтті, кетті. Олардың жолындамыз, немесе олардың жолын ұстануымыз керек деп уайымдамаңдар, алаңдамаңдар. Міне сендерге соңғы елші келді. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sendirdin paygambarların olsa kıyametke deyin bu oldu. Bundan ki neşkanda yelşe paygambar gelmeydi. Sonduktan sendir yende olsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e yerindir. Basqa nersemen baslarında katırmandır. Sendir onların aldıngı ümmetlerden jasağın şaruasından sendir suralmaysındır. Сендер өздерің не істедіңдер, қандай амал еттіңдер, содан сұраласыңдар. Деп Алла Тағала ескерту айтқандай болып тұр. Тәпсір ғұламалар айтады, тағы бір неде, бізде жалпы мынау бабаларымен мақтану деген бар. Кейбір біздің менің әкем, бабамыз осындай батыр болған, осындай біздің төртінші атамыз ғалым болған, менің нағашы атам қари болған екен. Деген секілді мақтанат, бірақ өзі ешқандай амал етпейді. Өзі батыр болуға да тырыспайды. Өзі қари болуға да, ғалым болуға да, сауапты амалдарды жасауға да ешқандай әрекет етпейді. Бұл аят сондайларға да ескерту. Әй, сен бабаларыңмен, аталарыңмен, алдыңғы өткендермен мақтана берме. Олар өтті, болды, кетті. Сен солардың жасағанын жасауға тырыс. Егер ізгі Алланың құлдары болса, олар егер де ізгі болмаса, онда сақтануға тырыс олардың амалынан, олардың істерінен. Сен олардың амалдарынан сұралмайсың. Сен олармен мақтанғаныңмен, оларды әрдайым алғатқа тартқаныңмен ешқандай пайда болмайды. Сен өзің не істедің, өзің қандай
derecege jettin, kanday savapta amalda jasadın, mine sodan suralasın. Dep Allah Ta'ala bu ayatta bükül ümmetke eskertip otur. Келес аят үлкен оқиғаны бізге баяндайтын аят 142-ші аятта Алла Тағала айтты: "Саякулу суфахау минан наси ма валлахум ан қиблатихим аллати кану алейха. Қул лиллахил машриқу вал магриб. Яхди ман яша иля сиратим мустақим. Садақаллахул азим." Ас-суфаха ahmaklar, sanas tömendir, olar aytadı bolaşakta deyip. Adamların arasına çıkan belgili bir ahmak top. Olar aytad, mınalardın kıblası baska jakta edi oy. Ne ağıp mına kıbladan burlıp ketti? Dip, tanğalıp, əngime qılat senderdi. Bırak sen ayt olarga, şığısta, batısta Allah'nın mülkü, Allah Tağala өзінің қалаған құлын ғана тура жолға салады деп айтты. Қысқаша мағынасы әрине аяттың осы. А біздің ғұламаларымыз әрине бұл аятқа кеңінен тоқталады. Бұл жерде ең бірінші мәселе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мұъжизасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Allah Tağala'nın vahiyimin, Allah Tağala'nın vahiyimin, Allah Tağala'nın bergen erekşe jağdaylarımen köp jağdayda әдеттен тыс кереметтерді көрсетіп отырған. Құран сол мұжизалардың бірі. Яғни әдеттен тыс жағдай. Ақылға қонбайтын емес, әдеттен тыс. Бұл жерде сәяқулу деп тұр, айтады деп тұр. Bizim ulamalarımız aytat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı ayatta jetkizu arkılı bolaşakta bolatın jağdaydan xabar berip otur. Yani bolaşakta bolatın jağdaydan xabar berip otur. Eşkim aytkan joq ali. Qıblanı austırgan kezde, qıblanı austırgan kezde sonday bolatındığın eşkim bilgen joq. Bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mına ayatta aytıp jatır. Yani sayaqulu as-sufaha. Bolaşakta belgili bir adamların arasından çıkan akmak top aytat osılay dep. Demek bu ayat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kolunda bir mucize sekildi. Jalpı Kur'an mucize. Mucize degen adetten tıs peygamberlarga Allah'ın elçilerine berilen Allah Tağalanın керемет жағдайы. Ол әрине қарсы тарапты, яғни оған пайғамбарға иман келтірмеген кәпір топты бәсекеге шақырумен болады бірге. Мұны біздің ғұламаларымыз айтады, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұъжизасы болашақтан хабар беріп отыр Алланың аятымен. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көңіліне жалпы Алла Тағала көп қатты мән берген. Яғни Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көңілін әрдайым ескеріп отырған. Оның нелері тағы да келеді, мысалдары. Соның бірі біздің ғұламаларымыз айтады. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға алдын ала осылай хабар беріп отыр дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол ақмақтардың тарапынан еститін болса, Алла Тағала алдын ала хабар бермей болатын жағдайдан. Ол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көбірек жаңағы ренжитін еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға көбірек көңіліне тиетін еді. Сондықтан Алла Тағала осылай алдын ала хабар беріп отыр. Сосын тағы бір не бұл жерде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла Тағала алдын ала осылай белгілі бір ақмақ топтың, яғни суфаха деді ғой. Олардың айтатын сондай пайғамбарымызды ренжітетін сөзін жалпы мұсылмандарға мұсылмандарды кемсітетін сөзін арнайы айтып отыр. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларға беретін жауапқа дайындалу үшін. Алдын ала. Міне осындай жағдай болады. Ертең белгілі бір
adamların arasına çıkan ahmak top osunday sözde aytat. Sol kezde sen daim bol degen sekildi. Safih degen kim? Safih ol jalpı payda men ziyanda köp ajıratpaytın adam. Fiqta as-safah degen adamnın boyunda bolatın belgili bir kemşilik kasiyet bar. As-safah deydi. Safih yani ol jalpı akmak adam. Özüne ne payda ne ziyan ekenin katta bile koymaydı. Nemese akıllı kıska dep aytsanız da boladı. Кишкене психикалык тургудан аут кылган адам деп айтсаңыз да болот. Сафи сону айтат. Сафи. Сондуктан фиқта сондай өкүм бар. Аль-хажру аля ас-сафих дейт. Яны ондай адамга, ондай адамды блокировать этип тастайт. Ондай адам, ондай адамдын жаңагыдай шоттарын жооп тастайт. Ол адам карточканы өзү устап жүрө алмайт. Оган доступ бермейди. Акчага немесе башка бир шаруаларды шешүүгө оган доступ бермейт ондай адамга. Ал энди булар жөнүндө биз кезинде Бакара сүрөсүнүн башында да айткан болатынбыз. Энди бул жерде булар тек гана бул дүйнөнүн шаруасында пайда зыянды ажыратпайтын эмес, диннин исинде акыйкат пен жалганды ажыратпайтындар дейт. Ол анау жаңагы жай дүйнөнүн иштеринде пайда зыянды ажыратпайтын, пайда зыянды өлшөп айыра алмайтын адамга караганда мынау мүлдем бирнеше эсе булай караганда акмак адам. Сон диндеги сафих деп отур буну. Яны диннин акыйкатты, диннин маселесин түшүнбөйтүн, укпайтын сафи. Олар кимдер? Олар кимдер? Ибн Аббас, Мужахид айтат: "Хумул яхуд" Yani Yahudiler. Yahudiler de osla sipatta odur. Ve zelke liyennehum kanu yata'assavna bi muvafakati rasul lehum fil qibla. Yani olar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci kezde kaycakka karadı kıblağa. Beytel Maqdis'ke karadı. Yerusalim'ge, Kazır'ge. Beytel Maqdis. Yani onların kıblası da Yahudilerden Beytel Maqdis. Ben o İsrail'den. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara karaydı. O, can, o Beytül Makdis'e karab namaz okuydu. Onlar da Beytül Makdis'e karab özlerinin kulçuluğunu jasaydı. Sonuçta onlar kişkene bu meselede bir jılılıkta özlerinin sezin etindeydi. Mene, odan kala verse, bizge yeri batır. Bizden kıblamızga karab jatır. Bu bizden dinimizden uzakka bär bir bara almaydı. Birte birte bär bir osu bizdin ustanımga, bizdin senimge, dinimizge keledi degen sekildi olarda sonday bir oy boldu deydi. Sonday bir ne boldu? Bir jaksılıkta özlerinçe kütü boldu. Durs karaytın deydi. A bırak Allah Ta'ala kalağanı başka oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özünün ansağanı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tilegeni Allah'dan başka oldu da kıblanı Beytül Makdis'ten Kaaba'a qaray, yani Mekke'ye qaray Allah Ta'ala bordu, hükümdü çıkardı. Mine osu vaqtta mınav jañağı bular nige osu özlerinin qarap turgan kıblasından başka jaqqa burulup ketti dep aytatın akmak top осы яхудилер болды дейді. Ибн Аббас және Муджахид айтады. Енді қыбланың өзгеруі жөнінде Малик, имам Малик өзінің Муаттасында келтіреді. Ибн Умар радиаллаху анхумадан риwayat етеді. Байнаман насу би Куба. Адамдар Quba meşinde bolatın deydi. Fi salati subh. Taŋ namazında. İza ja'ahum atin faqal. Olar taŋ namazında turgan waqtta bir xabarçı keldi de aytdı deydi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qad unzila aleyhi leylata Qur'an ve qad umira an yastaqbila al-Ka'bata
فَاسْتَقْبَلُوهَا وَكَانَتْ اُجُوهُهُمْ اِلَى الشَّامِ فَاسْتَدَارُوا اِلَى الْكَعْبَةِ Сөйтіп айтты дейді. Бүгін Алла елшісіне осы түнде Құран аяты түсті. Алла елшісі Кағбаға қарай жүзін бұруға бұйырылды, әмір етілді Алла елшісіне. Сондықтан адамдардың барлығы да Кағбаға қарай жүздерін бұрды. Яғни Меккеге қарай. Бәйтіл Мақдиске емес. Деп сол жерде жаңағы келген хабарша Құба мешітіндегі жамаатқа жариялады дейді. Сөйтіп Құба мешітіндегілердің барлығы да шамға қарап намаз оқып тұрған еді, бірден Меккеге қарай, яғни Кағбаға қарай бұрылды дейді. Бұл имам Мәлік ибн Умар радиаллаху анхумадан жеткізген хадис. Имам Бухари Бара ибн Азиб радиаллаху анху содан жеткізеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям صلى إلى بيت المقدس ستة عشر شهرا أو سبعة عشر شهرا. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani ol Medine'ye kelgenden keyin 16 nemese 17 ay Beytul Makdis'ke qarab namaz okudu. Ve kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibalal bayt. Biraq qiblası Меккеге харамға қараған, Кағбаға қараған қыбласы Кағбаның болғанын қалайтын еді дейді. Сол нәрсені іштей ұнататын дейді. Ва иннаху салля аввала салатин саллахал аср ва салля маъаху қаум. Осы қыбла өзгерген уақытта, Кағбаға қарай Алла Тағала бұрған уақытта ең алғашқы оқыған намазы аср намазы дейді. Онымен бірге адамдар болды дейді. فخرج الرجل ممن كان صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فمر على اهل المسجد وهم راكعون يعني пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямен бірге аср намазын оқыған кісі дейді. Мешіттен шыққаннан кейін басқа мешіттің яғни жамағатына келіп сол жерде олар руку жасап тұрған уақытта былай деді дейді. Ушхиду билля Мен Алла Тағаланы куәгер етем. Лақад саллайту маан наби саллаллаху алейхи ва саллама қибала Мәкка. Мен Алланы куәлік етем. Алла куә. Ма пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен бірге Меккеге қарап намаз оқыдым деп, жаңағы намаз оқып тұрған, руку жасап тұрған жамағатқа айтып жеткізді дейді. Фадару камахум қибалал байт. Қибалал байт. Яғни сол тұрған орында олар Меккеге қарай барлығы бұрылды дейді. Намаздың ішінде бұрылды. وَكَانَ الَّذِي مَاتَ عَلَى الْقِبْلَةِ قَبْلَ أَنْ تَحَوَّلَ قِبَلَ الْبَيْتِ رِجَالٌ قُتِلُوا لَمْ نَدْرِ مَا نَقُولُ فِيهِمْ Яғни, қыбла өзгермей тұрып, Меккеге қарай, яғни Кағбаға қарай. Кісілер қаза тапты дейді, шахид болды дейді. Оларға қатысты не айтатынымызды білмей тұрғанымызда Алла Тағала мына аятты түсіндірді. Тұр осы келесі ертең келесі аптада түсіндіретін біз өтетін аят. Сол аятта Алла Тағала айтады: "Ва ма кана Аллаху лийудиа иманакум". Алла Тағала сендердің имандарыңды бекер қылмайды деген. Осы аятты Алла Тағала түсірді. Яғни 143-ші аят, келесі аят. Сол аятта осындай сөз келеді. Осыны түсіргеннен кейін фафи хазихи ар-ривая салатул аср ва фи риваят малик салатус субх. Осы аятты түсіргеннен кейін сахабалардың барлығы көңілдері орнықты. Яғни олардан күмән кетті. Алдыңғы Бейтул Мақдиске қарап намаз оқыған сахабалардың да амалдары, намаздары еш етілмейді, бекер етілмейді деген мағынадағы аят. Яғни бұл риваятта болса да аср намазы деп тұр. Ал имам Мәліктің риуаятында таң намазы деп кеп тұр. Екеуі де сахих риуаяттардан. Назала залика үшінші тағы бір риуаят келеді. Назала залика аля наби саллаллаху алейхи ва саллама фи масджиди бани салама. Бұл риуаят айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллама бану саламаның мешітінде осы аят түсті дейді. Ва хуа фи салата дзухр. Ол түскі намазда болды дейді. Бада ракаатай минха فتحول في الصلاة
Tüskü namazda, besin namazında 2 rakat tokup boğandan kiyin osu ayat tüstü de sütüp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda Mekke'ye gari, Kaaba'ya gari buruldu deydi. Sonduktan fesummiye zelikel mescid mescidel kıbleteyn. Qazirge deyin bar ol meşit. Sonduktan bul meşit kıbleteyn, 2 kıbla meşiti deyip atılat. Qazirge deyin Medine kalasında bar meşit. Osunda rivayetler aline kelet. Yende bir hakikat, köp rivayetlerde namazda turgan vaqtta birden kıblasını özgörtken sahabalar nemese jamaatlar sol vaqtta bolgan. Bul endi bolgan jağday. Kıblatay meşti kazirge deyin 2 kıbla meşti bolup atalat. Köp ulamalar aytat, osu 3-cü rivayet köbirek salmaqtı deyin. Yani 5-nin namazında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem parz oqıp turgan vaqtta, yani burulgan 2 rakattan keyin. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Yani bu jağı safihlerdin, onlarda İbn Abbas Yahudilerde solardın sözü. Yani bularda niye burdu degen söz. Niye burdu de barlığı belgili bir dengeyde mazaqtap osılay aytdı deyip. Bu yerde bosadan Müslümanlardı kemsitu bar. Müslümanlardı kemsitu bar. Yani tafsir ulamalar aytat: "Ennehu lamma huwilatil qiblatu ila al-Ka'bati min Beytil Maqdis aaba al-kuffaru al-muslimin." Beytül Makdis'ten Kaaba'ya kıbla burulgan vaqtta, yani özgergen vaqtta kafirler Müslümanlardı ayıptadı deydi. Müslümanlardı mazaqtadı deydi. Ma wallahu an qiblatihim allati kanu alayha. Ne bolup qaldı bul dep. Bular ne tilen tırttı degen sekildi. Bul yerde yani olar degeni bolsa da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jäne mu'min Müslümanlar. Yani bul sözde aytkandarda Allah Teala canağday safih deyip sipattap otur. Safih deyip sipattap otur. Al endi kay künü osu oqiqa boldu, kıblanın özgörüü, vaqi deyip aytat. Surifatil qiblatu yawmal ithnayn, anısfu min Rajab ala ra'si 17 şahran. Vaqi deyip aytıp jatır. Bu düşünbü günü boldu deydi. Rajab ayının, Recep ayının yani ortasında, Recep ayının ortasında. O kezde 17 ay ötken bolatın deydi. 17 ay ötken bolatın deydi. 17 şahran. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani Medine'ye kelgenine. Bana Buhari'de de sonday rivayet keledi. Yani düşünbü günü Recep ayının ortasında bolgan. Sosun bu yerde tağı bir mesele var. Bizim ulamalarımız tefsirde aytat. Demek Kur'an'da jalpı bizim dinimizde nesih degen dünya var. Nesih. Nesih Kur'an'da Kur'an nesih etedi. Nemese sünnetti de kide Kur'an nesih etedi. Nesih degen ne ol? Nesih degen bir hükümnin küşünün joyuluğu. Bir hükümnin küşünün joyuluğu. Misalı Kur'an'da 2 ayet var. Kur'an'da 1 ayet var. Aytat, kaşan ayelder, küyevler kaytıs bolğandan keyin olar 1 yıl aydda kütüge mindetti deydi. Üyinden çıkpay, tırmızğa çıkpay, nekeni eşkimmen qıymay, 1 yıl kütüge mindetti deydi. Vallazina yutawfawna minkum ve yezaruna azvajay dep keledi. Tura sol sürede, Bakara süresinde başka ikinci bir ayet var. Keyinden tüsken, mana ayattan keyin tüsken. Yani kronologiyası keyindeu, keşteu. Ol ayatta Allah Teala aytat 4 ay 10 gün deydi. Küyeu qaytıs bolgan ayel, yani iddası onun oturatın turmuşqa çıkpay, jañağı aza tutup oturatın merzimi 4 ay 10 gün deydi. Bizim ulamalarımız aytat, demek deydi, mınau aldıngı tüsken ayet 1 yıl dep tur, mınau 4 ay 10 gün dep tur keyinden. Kur'an Kur'an'ın küşün joyup tur deydi. Kur'an Kur'an'ın küşün joyup tur deydi.
Yani hükümün. Ol ayet okuluğu kaldı, bırak hükümü joyuldu. Sol şekilde sünnetti de, sünnetti de, Kur'an keyde küşün solay. Негизинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның Байтул Мақдиске қарап намаз оқуы ол сүннетпен болған дейді. Аятта ешқандай әмір жоқ болған. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың вахиімен өзі солай ұйғарып, Алланың вахиімен, яғни сүннеті пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бүкіл пайгамбарлардың несі қыбласы болған әрине. Сүйтіп Байтул Мақдиске қарап намаз оқыған, міне осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетін кунта алейха ди. Яғни Алла Тағала кунта алейха ди, сен ол қыблаға қарайтын едің дейді. Сен ол қыблаға қарап намаз оқитын едің. Байтул Мақдисті айтып отыр. Демек бұл жерде Құран аяты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетімен бекітілген үкімді жойып отыр күшін. Сөйтіп Меккеге, яғни Кабаға қыбланы ауыстырып беріп отыр. Қыбла деген жалпы мұқабала, қибла, қабул деген сөзден қабылдайым, мұқабала деген кездесу, алдыңғы тарап деген сөзден шыққан. Яғни біздің алдыңғы алдымызға қарайтын тарабымыз намазда. Қыбла деген содан шыққан әрине. Қыбла деген. Юқабилуха, туқабилуху. Яғни лиәннал мусалли юқабилуха ва туқабилуху. Намаз оқыған адам алдыңғы жақта қыбланы өзінің алдыңғы тарапында ұстайды. Сондықтан ол қыбла деп аталады болса да. Алла Тағала айтып жатыр одан кейін: "Құл лиллахил машриқу вал мағриб". Енді жаңағы кәпірлер айтты ғой, сафихтер, яхудилер мазақтады. Бұлар не болып қалды сонша? Неге жаңағы қарап тұрған қыбласынан өзгере қалды деп? Соған жауап ретінде Алла Тағала айтып отыр: "Құл лиллахил машриқу вал мағриб". Бұл жауап. Яғни сен айт оларға, шығыста, батыста бұл Алланың мүлкі. Алла Тағала қыбланы қай жерге, қай жаққа бекітеді, батысқа бекіте ме, шығысқа бекіте ме, ол Алла Тағала өзі біледі. Қыбла ол жай ғана сол өзі сол жерде мешіт болған үшін, немесе сол орын болған үшін ол қыбла болып тұрған жоқ. Яғни Кааба, Кааба болған үшін қыбла болып тұрған жоқ. Ол тараптың ешқандай бұл жерде қасиеттілігі жоқ, өз-өзінен тұрып. Оған қасиеттілікті беретін Алла Тағала, жаратушы Хақ Тағала. Еш нәрсе өз-өзінен қасиетті болмайды. Алла Тағала қасиетті қылды Кабаны. Харам мешітін қасиетті қылды, содан кейін ол қасиетті. Хазірет Омар айтады ғой, Қаратасқа. Қаратасқа айтады: "Ей Қаратас, сен өзіңмен өзің қасиетті емессің" дейді. "Мен сені барып сүймес едім, осылай тауаф етпес едім. Егер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүйгенін, сені тауаф еткенін, осылай сені сипағанын көрмегенімде" дейді. Яғни бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың әмірімен, Алланың әмірімен оның қасиетті екенін көрсетіп отыр. Яғни Алла Тағаланың қасиетті қылған тасы біздің тақуалығымызды, біздің иманымызды сынау үшін. Сондықтан бұл жерде "Құл лиллахил машриқу вал мағриб" дегенде бүкіл барлығына Алла Тағаланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жауап бер деп отыр. Алла Тағаланың жауап беруі. Ешқандай шығыс, батыс, оның барлығы Алланың мүлкі. Алла қай жерде қаласа, сол жерден Кабаны жасайды, сол жерден қыбла жасап береді, сол жерді қасиетті қылады, қаламаған жерін қасиетті қылмайды әрине деген жауабы. Енді Кабаны, қыбланы бекіткендегі хикмет не дейді? Біздің ғұламаларымыз осыған тоқталады. Не үшін Кабаны қыблағы бекітіп берді? Мысал үшінге сіз бір ұлы адамның алдына, ол мүмкін ғалым болады, ол мүмкін бір әулие кісі болады, немесе ол мүмкін
bastık bolat, nemese ol bir tağı da bir sonday mağızdı bir kisi bolat. Onun aldına bargan vaqtta, onun aldına bargan vaqtta siz tez karap oturmayız. Oğan kadimli tikeli karap aldında, yani aldınızdı verip solay karap oturup şarvanızda aytas. Nemese oğan osılay əngimesini tıngdap, yani onun men osınday belgili bir diyalıqqa tüsesi yani. Bu yerde kıblanın bekitilgendegi hikmet bizim ulamalarımız aytadı. Себеп biz Алла Тағаланың алдында тұрмыз дейді. Сондықтан Алла Тағала, яғни өзіміздің алдыңғы тарапымызды, жүзімізді бұратын тарапты бекітіп берді дейді. Міне, осы жаққа маған жалбарынған кезде, маған құлшылық жасағанда, маған сәжде қылған кезде, маған руку жасағанда, менен сұрағанда, сендер осы тарапқа қарап тұрыңдар дейді. Яғни бекітіп берді тәртіпті. Каба тарапқа, яғни қыблаға қарай. Bu birinci mesele. Aşin jayğına, jağdaqday kişilerin aldına bargan vaqtta biz yüzümüzdü sol kişiye qaratıp oturup oturamız. A bu yerde biz Allah Tağala men baylansqa tüsemiz. Namaz ol mömin müslümanın mi'aracı. Mömin müslümanın Allah men baylansqa tüsetin kezi. Sonday jağday. A ol vaqtta bolsa da osılay bizdin yüzümüzdü buratın tarapta Allah Tağala bizge qıbla qılıp Kaba tarafta bir ektip berip otur. Sosun Allah Tağala bizim ulamalarımız aytadı. Mömin müslümanların arasında ağız birşilik ıntımaktın bolğanın kalaydı. Kaba bükül müslüman ümmetinin ağız birşilik ıntımağının ülken simvolu, rämizi. Yani barlığımız sol bir kıblağa bir tarapka karap durup bir imam kayıp durup namaz okuyumuz. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ اَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانَ dedi Allah Ta'ala. Sender Allah Ta'ala'nın nimetin senderge bergen esterine alındar, umutpandar. Sender düşman edinler dedi. Bırak Allah Ta'ala Senderin jüreklerini jarastırdı, bir-birlerine degen merimde oyattı, süyispençilikti, bauırmalıktı oyattı da senderde bauır etti deydi. Allah Tağalanın kalavı razı bolatın ise sol musulmanların arasında. Yani osu Kabe'ni kıbıla et bekitu arkılı, osunday bir rämizdi bekitip koygan yani. Sender barlığın, əsiresi onun barlığın biz közümüzben köremiz, kaşan Mekke'ye, kajılıkka, umrağa bargan vaqtta. Жүздеген ұлт барлығы бір Кабаға қарап тұрып намаз оқиды. Бір сәтте бір имамға ұйып тұрып Харам мешітінде. Яғни бұл қыбланың, яғни Кабаның қыбла болып бекітілуінің түпкі бізге беретін тәрбиесі, бізге беретін үлкен сабағы сол болу керек дейді. Ауыз біршілік ынтымақ. Дін жалпы ислам бұл Müslümanlardım da ümmetti biriktiruşu, onların ıntımağın jarastırışı faktör negizinde. Kaşan, din, Müslümanlardı ıdıratuşu faktörge aynalsa, nemese arasını bölüp bir-birmen arazdastırıp jatatın bolsa, demek sol jañağı dinde ustanıp amal etip jürgen adamdardın basında nemese özünde bir yerinde tarakan bar degen söz. Дин негизинде бөлмөө керек. Яни мусулмандарды. Мусулман мусулман менен негизинде душман болмоо керек негизинде. А ал динди дурус түшүнбөй, динди дурус укпай, немесе дурус амал этпей жүрөтүн болсо, акыйдасы бузук болотун болсо, немесе башка да тарбиясы жетишпейтин болсо мүмкүн. Ал онун кесиринен бири-бири менен душман болуп кетүү. А бирок негизинде олай болмоо керек. Bir imam turganda, bir Kur'an turganda, bir paygamber, bir Kaaba turganda Müslümanların arasında onday dünya bolma kerek. Tağı bir ğulamalardın tobu aytadı. El-Ka'batu surratul ardı ve vasatuha. Kaaba deyit ol jerdin kindigi deyit, jäne ortası. Fa amarallahu ta'ala jami'a khalqihi bit-tawajjuhi ila vasatil ardı fi salatihi. Allah Tağala bükül mömin müslümanlarga, bükül jaratılısqa namazda osı jerdin ortasına jüzlerin buruudu buyurdu deydi.
ve huve işaretun ila ennehu yecibul adlu fi kulli şey. Bu neyini bildiret deydi? Her bir nersede demek adildikten, ansaptın boluğun bildiret deydi. Her bir nersede. Yani namazda bu yerdin ortası. Yer, kindige yerdin. Yani ösü deydi. Sol yerge bar. Kaaba turgan yer. Bärimiz soğan yüzümüz buramız ba? Demek adildikke burup turmuz degen söz. Hakikatka yani ol ne nerse bolsa tura ortasından kak bölünetin bolsa eki jak teng bolat. Solay go. Tura ortasından bölünetin bolsa eki jak teng degen söz. Misalı mınanın tura ortası eki jak bir dey degen söz. Demek adildiktin simvolu sekildi. Adildiktin bir belgisi sekildi. Sonuctan bizim tafsir ulamalarımız aytat. Demek deydi, demek adamlar Kaaba'ya karap namaz okup durgan vaqtta adildikke yüzlerin burup durgandai bolat deydi. Ve li ajlihi ju'ila wasatul ardi qiblatan lil halq. Sonduktan yerdin ortası bul yani Kaaba bükül adamzattın kıblası bolup bekitildi deydi. Sosun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de Allah Teala katta jaksı göredi. Barşamız bilemiz onu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kalağın, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin armağının eskergen Allah Teala. Yani bu əsiresi, əsiresi Kaaba'nı kıbla yetude. Allah Teala kelesi ayette aytat, onu kelesi nelerde kengden talqılaymız. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَالِ Biz bilip durmuz, sen yüzünde aspanga qarap qayta-qayta bitip jañağı an jaqqa am jaqqa burasın deydi. قَدْ نَرَى biz körip durmuz onu deydi. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا deydi. Seni burup beremiz deydi. Özün razı bolatın qalağan qıbla qarap burup beremiz deydi. Solay özgertip berem deydi. Allah Teala. Yani sen razı bolat. Men razı bolatın deyip durgan jok. Demek, bizim ulamalarımız aytat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin köngülüne karap, Peygamberimizde razı kılı üşün Allah Teala'nın mirimi. Oslay Kaaba'nı kıbla ağıray Allah Teala. Yani kıbla'nı Kaaba ağıray burp berdi. Müslümanlardan. Allah Teala, Kur'an-ı Kerim'de tağı bir ayette aytat o. وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَادِ Sosun sağan Rabbin beredi, reza bolasın deydi. Ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in razılığı, köngülü Allah Teala üçün öte maңызды болған. Allah Teala üçün жалпы момын мусулмандардың көңілі маңызды. Соншалықты мейірімді біз аятты білеміз ғой. Жәннатқа кіргендер радиаллаху анхум ва раду анху дейді. Яғни Алла олардан разы болды. Олар Алладан разы болды дейді. Біз кімбіз мысалы үшін, егер жәннатқа кіріп атқан ол пенде жай ғана. Бірақ солардың көңілінің ескерілетіндігін Алла Тағала тек қана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям емес, жалпы пенделердің көңілдерінің ескерілетіндігін айтып отыр. Тек қана менің разылығым емес, сендердің де разылықтарың, сендердің де көңілдерің ескеріледі жәннатта деп. Сондықтан Алла Тағала, олардан Алла разы болған, олар Алладан разы болған деп айтады да біз бірнеше аятта. Сондықтан бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға деген Алла Тағаланың махаббатын баяндайтын жағдайлардың бірі. أن الكعبة منشأ محمد صلى الله عليه وسلم. كعبة بول پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم туулган қаласында. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы қалада туылды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям туып өскен жері Кааба. فتعظيم الكعبة يقتضي تعظيم محمد صلى الله عليه وسلم. Қараңыздар. Тәфсир ғұламалар айтады. Демек, Кааба-ны ұлықтау дейді. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды ұлықтау болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәріптеу. وَذَلِكَ أَمْرٌ مَطْلُوبٌ لِأَنَّهُ مَتَى رَسِخَ فِي قَلْبِهِمْ تَعْظِيمُهُ
كان قبولهم لأوامره ونواهيه في الدين والشريعة أسهل وأسرع. Бұл барша момын мұсылмандардан талап етілетін жағдай. Талап етілетін, яғни әмір. Не ол? Қашан момын мұсылмандардың жүрегінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға деген махаббат, құрмет орнығатын болса, ол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әмірлерін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тыйымдарын діндегі шариғаттағы қабылдау, оны орындау болса да жеңілдеу болады және тезірек болады. Қашан біреуді көп жақсы көрсеңіз, қатты сыйлайтын болсаңыз, оның құрметін жасау, оның қызметін жасау өте оңай болады. Кәдімгі ықыласпен жүріп жасайсың оны. Амал жоқ емес, амал жоқ деген ол кезде болмайды. Және кәдімгі бүкіл анты шынтыңмен жасалады. Яғни бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды Кабаны ұлықтау, Кабаны қыбла қылып бекіту пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәрежесін, мәртебесін көтеру дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды момын мұсылмандардың құзырындағы алдындағы дәрежесін көтеріп, одан сайын момын мұсылмандардың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетіне еруін қамтамасыз ету дейді. Бұның түбінде жатқан. Бұның барлығын әрине Фахриддин ар-Рази айтып отыр. Фахриддин ар-Рази сондай Мафатих аль-Ғайб деген тәпсірдің иесі, бұл кісі Құраннан, яғни қанша ұйықтап жаңағы тұрсаң да басыңа келмейтін сондай сырларды, хикметтерді шығарған тәпсір ғұламасы. Сосын Кабаның қыбла болып бекітілуі имтихана лил-мушрикин лианнахум алифул-Кабата. Бұл жерде Кабаның қыбла болып бекітілуі бір жағынан мүшріктерге де үлкен сынақ болды дейді. Мүшріктерге де үлкен сынақ болды дейді. Мүшріктер болса да әбден Кабаны айналып, Кабаға барып өздерінің бұттарын іліп, солай үйреніп қалған мүшріктер. Бұл мүшріктерге сынақ болды. Неге? Момын мұсылмандар Кабаға жүздерін бұрып, яғни Кабаны ұлықтап жатыр. Сонымен мүшіріктер, яғни Кабадан айырылды деген сөз. Каба момын мұсылмандардың қыбласына айналды. Момын мұсылмандардың, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның және оған ерушілердің тауаф ететін орнына айналды. Яғни мүшіріктер Кабадан айырылды деген сөзді. Сондықтан бұл бір жағынан мүшіріктерге үлкен сынақ болды дейді. Мүшіріктерге. Сосын Алла Тағала айтып жатыр ар жағында: "Яхди ман яша иля сиратин мустақим". Алла Тағала өзінің қалаған құлын тура жолға бастайды дейді. Яғни шығыста, батыста Алла Тағаланың мүлкі. Алла Тағала қалаған жерді қыбла қылады, қалаған жерді қасиетті қылады, қалаған адамды өзі сүйген құлын Алланың елшісі пайғамбар қылып жібереді. Ол мәселеде ешкім Алла Тағалаға ешқандай наразылық көрсете де алмайды, ешқандай диктовать ете алмайды болса да. Сондықтан Алла Тағала өзінің қалаған құлын тура жолға бастайды. Өзінің сүйген құлдары бұл Алланың әмірін мойындайды. Алланың бұл шешімін, яғни қыбланы Кабаға өзгертуін оны иманмен дұрыс қабылдайды. Яғни Алла Тағала кімнің жүрегіне осы иманды берсе, осындай қабылдауды берсе, сол тура жолда болғаны деген Алла Тағаланың бұл жерде бір тағы да бір ескертуі. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қыбланы өзгерткен уақытта момын мұсылмандардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге қыблаға, яғни Кабаға қарай бұрылды. Міне соларды Алла Тағала мақтап отыр: "Менің қалаған құлдарым" деп. Сосын тағы бір нәрсе бар. Бұл жерде тура жолда болу, тура жолда болу. Бұл Алланың қалауы. Алланың разылығы. Яғни кімде кім Алланы танып, халал мен харамды ажыратып, осы хақ діннің жолында болатын болса, ол демек Алла Тағаланың сүйген құлы деген сөз. Қалаған құлы.
Жүрөккө иманды Алла Таала гана берет. Иннака ла тахди ман ахбабта, валакин Аллаха яхди ман яша. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Алла Тааланын айтканы Касас сүрөсүндө: "Сен өзүң жакшы көргөн пендени, өзүң жакшы көргөн адамды туура жолго бастай алмайсың. Оган акыйкатты жүрөгүнө салып бере алмайсың" дейт. Бирок Алла Таала өзүнүн каалаган кулун туура жолго бастайт. Өзүнүн каалаган кулуна өзүн де таанытады, динин де таанытады жана акыйкатты, хак жолду жүрөгүнө салып берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жеткизүүчү. Биз баарыбыз жеткизүүчүбүз. Ашын мэнди ар кимдин жүрөгүнө хидаятты беретин бир Алла. Бул жерде, яны бул аят бизге осындай сенимде болуңдар деп эскертип отур. Яны шын мэниндеги натиже ол Алланын козорунда. Биздин тарапыбыздан тек аракет, берекет Алладан. Биз бир себепти жасайбыз, натижени бир Алла берет. Соны эскертип отур. Эч нерсе өздүгүнөн әсер эте алмайды. Мисал үчүн тамактын өзү бизди тойдурмайт. Эгер Алла Таала тойдурмаса, жай ана биз өзүбүз мисал үчүн ишетин суумуз, чөлүмүздү кандырмайт, жейтин тамагыбыз карнымызды тойдурмайт. Эгер Алла Таала сондай бир натыйжени бермесе асказаныңызга, боюңузга. Билемиз го, кээбир адамдарга Алла Таала ондай касиетти алып коёт. Кээти тамак сондай дертке шалдыгат, тамакты жей берет, бирок тоймайт. Тоймайт. Эч кандай тойган деген сезим жок. Демек Алла Таала натыйжени бермей отур, алып коёт деген сөз. Сондуктан тамакты жегенден кийин тойганды билүүдүн өзү онун өзү үлкен Алла Тааланын рахмети. Алла Таала эскертип отур. Бул сезимди мен берем, яны бул натыйжени мен берем. Тамак тойдурмайт, мен тойдурам. Суу чөлдөрүңдү кандырмайт, ол себеп гана мен чөлдү кандырып берем. Пышак сендердин эттериңди, нандарыңды кеспейт, мен оган амир этем, ол кесет сосын деген секилди. Сондуктан туура жолго салатын Алла Таала. Алла Таала туура жолдон тайдырмасын. Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сүннетине амал этип және мұсылман халде бұл өмірден өтуімізді баршамызға нәсіп етсін. Субханука бихамдик, нашаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк. Бирахматик.